Есесіне шығыстағы бұқтырма су қоймасына салынған көпір өңірдің жан-жақты дамуына септігін тигізеді. Әсіресе шекаралық аудандарда тасымал мәселесі шешілді. Ең бастысы жолаушылар бұрынғыдай сағаттап паром күтпейді. Осылайша еліміздегі ең үлкен көпірдің қолданысқа берілуіне орай мерекелік шара өтті. Орталық Азиядағы ең үлкен су қоймасына көпірдің салынуын алты ауданның халқы 60 жыл күтті. Алыстағы ауыл тұрғындары айналма жолдың азабынан құтылды. Көктем мен күзде паромның жүруінен тұруы көп болатын. Ең бастысы енді бұрынғы қалқымалы көпірдегідей нөпір болмайды. Ауылдан шықсақ паромға деп асығамыз, қаладан шықсақ онда асығамыз. Жол жөнекей келіп үлгірсек, үлгірдік, үлгірмесек жағада жатып қалған күндеріміз де болды талай. Осы көпірді салуға ат салысқан мына өзіміздің облыс шығыс жолдың азаматтарына мен өте разы болып отырмын. Рахмет ол азаматтарға. Солардың қажырлы да қайратты еңбегінің арқасында бітті ғой деп ойлаймын. Құрылысы 2021 жылы басталған алып көпірдің ұзындығы 1316 метр, ені 12 метр болады. Екі жолақты көпірден тәулігіне 80 мың автокөлік өте алады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тікелей тапсырмасымен Қазақстан арқылы Қытай мен Ресейді жалғайтын тағы да бір төте жол пайда болды. Ең қуаныштысы көпірдің өзіміздің отандық компания салды. Өнеркәсіп, құрылыс, кәсіпкерлік және туризм салаларын қарқынды дамуына жол ашып отыр. Көпірден барлық көлік тегін өтеді, ал паромдар мүлде тоқтамайды. Оларды туристік бағытта пайдалану жоспары бар. Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, Ұлттық арна, Шығыс Қазақстан облысы.